14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ол жасаға осы бір сауалды мен өзімнің жалпы барлық қонақтарыма қойып отырам. Сіз өскен орта, сонау алыста қалған ауыл адамдар, біздің ауылдағы құрметті аналарымыз, бізге қорған болған біздің ағаларымыз қандай еді? Осы бір мәселеден бастасақ. Ауылын аңсамайтын, ауылын сағынбайтын, туған жерін көргісі келмейтін азамат жоқ шығар деп ойлаймын. Өзімізде Жамбылда жұмыс істеп жүрміз де, Тараз қаласында. Ауылды сағынатын, шаршаған кезде айына бір рет ауылға барып тұратын, үйдегі жолдасым айтады, шаршадың кезде сонда шаршадым деген бар. Онда ауылға барып қойып, ауылға барып бір күн қонып қайтамыз, кәдімгідей тым күш жинап қайтатынбыз. Ол жаңағы туған жердің тасы да қымбат, түйір тасы қымбат деп жатамыз. Ол туған жер қай уақытта да ыстық әрбір азаматқа. Ауылдағы өскен балалық шақты еске алатын болсақ, бір қызықты кезең Мұқағали ағамыздың бір өлең ақын ауылға келіп, ауылдағы ел жұрттар күтіп шығарса, самолеттан шайын деп тұрған кезде айтқан екен, ол кезде Алматы астанамыз ардақты ағайын ақылдардың бәрі ауылда қалып, әперестерді Алматыға жібергенсіңдер ғой деп әзілғазыны айтып кеткен екен. Сол сияқты ауылға барсаңыз кәдімгі бір қазақтың дархандығын, даралығын, жаңағы тектілігін көрсететін үлгінің бәрі ауылда. Мысалы өзіңіз ауылға барсаңыз, кез келген үйге барсаңыз, ойбай шырағым кеке қапсың, ет асайық, сыбағаң деп кет деп, бір күнде бірнеше үйден ет жеп, жаңағы дастарханын жайып жеріп, етін асып жеріп күтіп жатқан жеңгелеріміз, апаларымыз, жаңағы әпкелеріміз болып жатады. Бұл біздің қазақтың дархандығы. Қазақта жақсы сөз бар, Құдай пейіліме берсін деп ше, Құдай пейілге береді. Өзіңіз ойлаңызшы, осындай ұлан ғайыр әлемде тоғызыншы орын алып тұрған жерде біздің аталарымыз найзаның ұшы білектің күшімен алды, екінші соған Алла нәсіп қылғаны ниет. Себебі ниеттің, мен өзім осы көп жерде осыны айтып жүрмін, қараңызшы, қазақта Құдай қонақпын дейді. Үйіне Құдай қонақпын деп келсе, танымайды, білмейтін адамға қой сойып қарсы алады. Қазір танитын досы, құдасы келіп жатса да қой соймай, жаңағы дастарханын жаймайтын пейілін тарып кеткені бар да, біздің аталарымыз сондай пейіл кең болған. Әрі қыстың күні болса, сол дала заңы бойынша, қазақтың заңы бойынша қыстың күні келетін болса, жаңағы соғымнан арнайы сыбағасына ет асу міндетті болған. Қазір де сол ауылға барған досына қарсы ешқандай арамдық, қулық, сұмдығы жоқ, ауылдағы ағайындар жайылып жастық болып жатады. Мысалы мен өз ауылымды мақтанатам, Жамбыл облысы Талас ауданында, Аққұм ауылында біздің ауылдың халқы өз еңбекқор. Қазір барсаңыз ауылда екі үйдің бірінде ебір жөндеу жасалған, газ, свет, су бәрі жеткізілген, жол жөнделген, бір экономикасы ілгерілеген ауылдарға жатады. Бұл ауылдың азаматтарының бірлігінің нәтижесі, еңбекқорлығының нәтижесі. Содан кейін сол елден шыққан азаматтардың осы ауылдың ісіне бейжай қарамайтын үкіметтің құлағына жеткізе білуінде, мектеп бітірушілердің арасында үрдіс арнайы жаңағы сахна жасап берді ауылдың жаңағы бітірушілері. Ауылдың жаңағы бір жылғы бітірушілері арнайы мектепке автобус алып берді, бір жылғы бітірушілер сол мектепке керекті қажеттерін әперіп жатыр. Биылғы мектеп бітірушілер спорт алаңын жасап берді, мини футбол алаңын жасап берді. Түнімен бе ауылдың балалары футбол ойнап жатады. Мысалы біз өзіміздің әулет жолдас шоралардың ұйымдастыруымен ауылда медресе салып, мешіт бар енді, медресе болсын деп, Алла қаласа алдағы уақыттарда соның ашылуы болады. Ахмет Байтұрсынов ағамыз айтады ғой, ел бүгіншіл, менікі ертең үшін деп, ертең үшін еңбек етіп жатқан азаматтар бар. Сондықтан мен ауылды сағынышпен еске аламын. Олжас аға, әке жалпы отбасының, шаңырақтың, қалай берді әулеттің татулығына, бақытына тікелей жауапты адам. Біздің қазіргі жас әкелер, біз қай тұрғыдан мықтымыз, қай тұрғыдан осалмыз, осы бір мәселеге тоқталып өтсек. Бір қатаған мен Сүйінбайдың айтысын айтады ғой, Бәйтік айтады ғой, Бәйтіктің бегі. Сүйінжан, сен жеңдің, қатаған жеңілді, аттың түгіндей көп қазақтан қырғыздар қай кезде көп болып еді, қазақтан қырғыздар қай кезде бай болып еді, ондай болған емес, бірақ қазақ алауыз, осыны айтқанда қатаған жеңетін еді деп. Бізде негізі алауызды бірікпеу деген мәселе көп кездесіп жатады. Екінші, қазақ жалқау деп жүрміз, қазақ жалқау емес, қазақта бар ол кертартпалық, жаңағы ой бүйте салайық, бүйтеді ғой деп жаңағы жай басарлық, өзіміз жаңағы
қой мінезді жатамыз, жылқызы мінезді жігіттер де бар, жаңағы арлан, жаңа абадан жігіттер бар, бізде бәрі бар. Еңбекқорлық бізге жеткен. Қай уақытта да жұмыс жоқ деп қарап отыратын сол қазіргі біздің капиталистік қоғамға көшіп отқан кезде еңбек еткен адам ішіп жейді. Ал жұмыс жоқ, үкімет үйту керек, үкімет жағдай жасау керек, анау шетелде пәлен екен, паштон екен деген әңгіменің керегі жоқ. Біз анау аспанға қарап ол оқыған қасқыр сияқты болмауымыз керек, біз еңбектен табуымыз керек. Еңбек еткен адам базарда ташка айдап жүрген адамдардың баюға болатынын дәлелдеген әнші Ернар бауырымыз. Ернар бауырымыздың ағасы Талғат бауырымыз айтты елдің көпшілігінде. Мысалы осы ташка айдап жүріп білдей бір мекеменің басшысы отқан журналист бауырымыз бар, кім екенін айтпай қойын білесіздер. Сол сияқты еңбекпен жетіреді адам. Ал үкімет үйту керек, бүйту керек деп отқан ол жаңағы сен салар да мен салар, атқа жемді кім салар деген сияқты әңгіме. Еңбек үйту керек. Қазіргі уақытта үкімет барлық жағдайын мүмкіндігін жасап жатыр. Жаңағы баяғыда бір айтсайтын қолыңа кекпен алып еңбек етсең жер ана бәрімізді асырайды. Ағайын өзгеніңді өзің ойла, біреу келіп арқаңды қасымайды. Осылай аузыңды ашып жүре берсең, біреуге құл боларсың, басыбай деп айтатын. Ауыз ашып жүре болмайды. Еңбек ету керек азаматта. Не алып келе жатырмын? Кез келген әке үйіне келе жатқан кезде жоқ дегенде екі қолында екі бөлген нан болу керек. Кез келген кәмілетке толған болсын, толмаған болсын, жігіт әке шешесіне келе жатқан кезде пайда тиіп, ең болмаса қоражайды қантай тазалап, үйде қолынан келетін істеу керек те әркімше. Ат аттың тірлігін істеу керек, ит иттің тірлігін істеу керек деген әңгіме ғой. Ол адам өзінің қолынан не келеді, соны істеу керек менің айтатынымда. Мен Құдайға шүкір, сонсын адам үнемдеуді үйрену керек та. Пайғамбарымыз бір күні айтқан екен, бір кісі көлдің жағасында суды шашып төгіп дәрет алып отырса, суды үнемде дейді. Мында айтады да, мен көлдің жағасында тұрмын ғой дейді да. Мында айтады да, мейлі дейді. Көлдің жағасында отырып суды үнемде дегеннен кейін осы менің өмірлік жаңағы принципім дейді ғой, осы бағдарым, судында сұрау бар деп қазақ бір ауыз сөзбен айтып қойғанда біз кез келген нәрсені үнемдеуіміз керек. Мысалы мен өз басым әбетте түскі асымды үйден алып барамын. Былтыр әлеммен желіден оқысаңыз бір бай келіп айтады, Қазақстанға инвестиция құйып отыр да, солай дейді, мен артық жекеменшік көлігім жоқ дейді. Ол әйелім алады деп қоймын, алдық, бірақ ол артық шығынымен көнбей қойды. Шопыр жалдады, бір күн сол машинаны бір машинамен соғысқа өт, артық шығын болғанын қайтадан тасып жіберді дейді да. Миллиардердің әңгімесі айтып отқан. Үнемдейді олар. Олар баласының баласының баласына байлық қалу үшін еңбек етеді. Біз өзіміз ішіп жесем бір квартира үшін жоқ, біз баланы тәрбиелеуіміз керек. Балаға мен не қалдырдым деген кезде, коттедж қалдырдым, депозит қалдырдым, мен бір кішкентай тігін цехын қалдырдым деп айтса, болмаса 10 гектар шаруа қожалығын қалдырдық деп айтса, қандай керемет е? Адам еңбектену керек, жету керек. Мысалы менің әкем айтады, шаруа қожалығы шағын, шақ гектар жері бар, сол жыл сайын малдың жем шөбін сол жерден дайындап артық ақша шығармай орып алып кетіп, жұмысын босаған уақытта барып жаңағы шөбін алған кезде жинап машинаға салып ауылға жеткізіп бердіміз. Адам жұмыс істеуден арланбау керек, жұмыс істемеуге, жұмысы жүруге арлану керек. Әке деген әке болып қалу керек, жігіт деген жігіт болып дүние қалап қарабайлар өтті мыңды айдаған. Қайда? Ескендердің айтқаны бар, қолымды көрсетіңдерші, іштеңе алып кетіп барып тұрған деп. Шынында іштеңе алып кете алмаймыз. Неше түрлі аңыз тәпсірлер бар, бабаларымыз айтып кеткен, жасаған жақсылығыңыз қалады. Көпір салсаңыз көпір салды деп, жақсылық жасаңыз жақсылығыңыз қалады. Сондықтан әке деген баласына тәрбие беру керек. Бізде қазір сол балаға тәрбие бермей үй алып бердім, қызметке қойдым дейді. Тәрбиесі болмаса, тәрбиесіз ол жаңағы фундаментсіз үй сияқты ертең құлайды. Біз Мұхтар Әуезов атамыз айтады, ел боламыз бесігіңді түзе, бесігіміз дейді, бесіктен басталады. Қабырғасын іргетасын мықтылап қалайық, сонда шатырдан су өтпейді. Соңғы уақытта жігіттер арасында мынадай бір үрдіс пайда болды, яғни ол өзінің жақсы көретін қызының алдында зерлеп отырып оған ұсыныс білдіреді. Ол тағы әлеуметтік желілерде, сайттарда тарайды. Сіз жалпы осы үрдіске қалай қарайсыз? Біздің қазақтың жігіттері еш уақытта еңкеймеген. Намысын бермеу үшін жатқа қолдан арулар азы болдым, атқа қонған дегендей, намысын бермеу үшін біздің қазақтың жігіттері ажалға қарсы тұрған намыс үшін. Қадыр ағамыздың қателеспесем өлеңі бар, ер жігіт еңкейді тек қана туған жердің топырағын сүйгенде дейді да. Еңкеуге болады,
туды қасиетті ел басымызға құрметтеп сүйгенде біздің қазақтың жігіттері тізесін бүктірді, тізесі бүгіліп жеңілді деп жатады. Сонда осы сөздің мағынасын талдайтын болсақ, біз неге төмендеп бардық? Еркек қай кезде де әйел баласынан бір саты жоғары тұрған пайғамбарымыз айтқан. Сонымен жаңа қазақ қыздарының намысы туралы айттым. Тәуелсіздік ол біздің қазақтың мақтанышы, қазақтың абыройын асқақтаған, абыройын жаңа бектеген, осы қазіргі гүлденген, көркейген, дамыған еліміздің алғашқы бастамасы ол тәуелсіздіктен басталды. Тәуелсіздік деген оңай келген жоқ бізге. 86 жылғы оқиғаны Қошан ағамыз айтады. Алаңда мен кез келген жерде айта аламын дейді. Осы ағамыз әңгімесінен мен де айтам. Тәуелсіздіктің туының желбіреуіне біздің ару қыздарымыз үлес қосқан сол алаңда дейді. Қошан ағамыз өте беделді мықты кісі болған сол кезде. Сол ағамыз айтады, алаңдағы жігіттер мақтанбасын, біз бүйттік сүйттік деп. Сол алаңда сондай шығамдылық танытқан біздің ару қыздарымыз болды. Жігіттердің намысын найзалап, жігерін жанып, намыстарын қайда, тұрамыз алаңда деп. Сондай суық аязда қыздар намысты қайраса, кез келген жігіт отқа түсуге де, сотқа түсуге де дайын тұрады да. Қылышқа қарсы шабады қыздар намысын. Намысың жоқ па, мен үшін бүйте алмайсың ба деген кезде бәрін істеуге дайын тұрады. Сол кезде тәуелсіздікті тоның желбіреуіне қыздарымыз үлес қосқан деп айтады. Ұсыныс білдіріп тізесін бүгу ол жігіттік емес, бұл дұрыс емес. Біз құрметтеуіміз керек. Әйел баласын құрметтеп, ана, ару қыз, қарындасымыз, қызымыз деген сияқты құрмет, әжелер бәрі анадан шыққан, алып анадан дейді ғой қазақташа, құрметтеу керек. Бірақ тізе бүгу емес, бүйтіп ұсыныс беру дегенді мен дұрыс көрмеймін. Жаман нәрсе жылдам тарайды да, жаңаша мұсылман болу әстесі кәпір болу бәсте. Біздің осы тенденцияны жоюға атсалысуымыз керек. Мен деген намысқор қазақтың жігіттері ойлануымыз керек. Ағалық ақылым осы бір дәстүрді жарнамаламай қойғыш. Мейлі ұсыныс білдірсін, елге көрсетпей қойсыншы. Ұрлық жасасаң көрсетпей жаса дейді ғой. Төмендемесінші, биік тұрсыншы. Ол қорған бола білсін, құрметтесін. Бүгін жаным, күнім деп алып, ертең ажырасып жатса тұр. Соны жаңағы сол кезде ойланбайды да, ертең баласына алимент бермей қашып жүрген әкелер қаншама. Адам қателеседі. Қателіксіз адам жоқ өмірде, ше қателеспейтін пенде жоқ. Кез келген адамға Алла тағала мүмкіндік береді, соңғы демі таусылғанға дейін кешірім сұраған жағдайда. Сондықтан әлі де мүмкіндігіміз бар. Баласын балалы болды ма, мойындасын, әйеліне батпай ма, айта алмай ма, жағдай жасасын. Асыртын болса да әкелік мейірімін көрсетсін, қаражатын берсін, әйтеуір қиналып қалмай жаңағы әкесіне лағынет айтқызбасын да. Қазақ айтады, бұл жалғанның қысасы ол жалғанға кетпейді дейді. Аталарымыз айтады, Алла менің жаңағы жасаған күнәм біліп білмесем күнәмді кешіре көр, балама өткізе көр, өзім көренші не, өзім жауабын беренші дейді да. Тиіп кетпесінші дейді. Сіз біреуге қиянат істесеңіз, өзіңізге өміріңіз біткенше оңсына балаңызға кетеді. Жақсы әке дейді, өлгеннен баласына 40 жылға азық дейді. Құрметті көрермен, осымен бізге берілген эфир уақыты тәмам. Сәбилеріміздің ұйқысы тыныш, ел аман болсын. Тәуелсіздік мерекесі құтты болғай.